Жағымсыз подругаң. Бағлан, темекі бар ма? Жоқ. Насыбай ше. Аузыңды айырып жесе, аузыңды айыр. Шашым майланып тұр ма? Бір каштаны цветке бояп алу керек еді осыны. Не істейатсың? Кеше өліп ше беріппіз ғой, дым жемеппін ғой, 2 күн болыпты ғой шындықсам. Арипан, приколды қарсай. Маған да тура өйтсіз деген. Қумаш басымнан теппеген ша? Тепті басына айбектер тепкен алдын. Нуриктің кросин кекетшем ренжи ма? Қуасың ба? Мағрипа әңгіме айтсай? Ой, бля, қойыңдар осындайларын. Кеше каблук киетін подругаларым келеді, өліп қалдыңдар ғой солармен. Прикинь, алдын өстіп темекі шегіп тұрып, не қарап әңгіме тұра беріп, шашым мажан бәрі өртеп кеткен ғой. Я 6 ай ма тақырбас болып жүрдім, ауылға кетіп қаласың ғой. Медет, маған қарашы. Ең басында коронавирусқа пайдалы лимон деді, 3500 болды бағасы, дұрыс па? Дұрыс. Одан кейін имбирь 5000-ға дейін көтеріп кетті. Қойдың еті қазір дефицит, хрен его найдешь қазір. Бізге де бір нәрсе ұстап алу керек, сонда сататын ше. Сатып ақша істеп алу. Тас ше, тас сатайық. Тас? Тастың қандай емдік қасиеті бар? Туысқандар деген группа бар ғой қазір. Аға, жеңге, апа, қалайсыздар, аман есенсіздер ма? Алматыда тас шығып жатыр дейді ғой қазір андай. Құшақтап жатасың, аурудың бәрін өзіңе тартып алады екен да. Бәрі қазір соны алып жатыр екен. Болды ғой, осыны айтасыз қазір. Болмайтын шығар бұл тасты қалай. Алло? Қош, уже естіп қойдыңдар ма не? Иә, сатып жатыр, килограмм 10 мыңнан сатып жатыр, қастарды саттыңдаршы, айттым ғой. Вечно недовольный досың. 1, 2, 3. Қан көрейінші. Қан нормальный ма? Нормально ғой досым. Ой, онша емес қой. Нормально. Асықта қалсай досым. Қош, мыжық, ұзылқаған ғана еще. Жүрегім қысылып кетті ғой. Жындысың ба сен? Алдында өзің жалғыз отырдың ғой досым, біз артында жетіп алып отырдық қой. Ничего. Күн ысып кетті ғой. Жындысың ба, өзің қалың киініп аласың ғой досым. Жаңа салқындығым. Ой, бір 4500 алдың ба? Иә, заявка бердім, 2 күннен кейін әрең түсті ғой сонша. Макске атады ғой, прикинь. Су берші. Ауызбен ішпесей? Мә, брат? Болды, ішпеймін. Ішпеймін болды. Деш. Жан, туған күніңмен iPhone 11. 11 машин? Иә. Сәл ақша қосқанда Pro Max алуға болатын еді ғой. Жарайды, рахмет. Шашың дерске оқты досым. Сонша емес. Сенің пысық роднойың. Кілемді қанша қалдыңдар? 20 мың алды қорадың. Есің дұрыс барады ғой, 20 мыңға мен саған қалыңдығы мынандай кілем тауып беремін, ішіне сүңгіп кетесің дағы, бір қолың бос кезде үстін қағып шыға бересің ғой. Кросин маған бере тұстай родной. Орнына туфли бересің ба родной? Ой, бағым, туфлиіңді родной, маған 4 дөңгелек саламын да саған ролик қылып әкеліп беремін ғой мұны. Аяғы босап тұр ғой, білесің ғой, біздің ата бабамыз сынықшы адам аяғы ма, столдың аяғы жөндей береміз ғой. Шетсі родной? Мұздай бір су Болды родной. Гүлден хабарың бар ма? Ойбай, родной, ана сендердің әлем қылып айтып жүрген голландский розаларың бар ғой, соны Алматыға ең алғаш әкеп еккен кім? Кім? Мен ғой, родной. Тамақты өлтіреді екенсің ғой? Бар, родной, мен екінші атым повар ғой. Мына картошканың кішкентай қалған алып қалам да, шашлык істеп беремін ғой, не жеп отқанын білмей қаласың ғой. Сен гольф ойнай аласың ба? Родной, мен таяғым қасында, аяғым астымда ғой, мен родной. Путин, Трамптардан сұрашы гольфті кім үйретті деп. Кім үйретті оларға? Жеңгелерімді көрдің ба? Соларды көрді. Жеңгеме. Ей, ишак, мұздай суға түсіп, судырың ұстап, тамырың тартылып, от ба қалды. Тартылмай, бізді біліп. Мына жерде тұр. Мен қазір жеңгелер, мына жерге апарып келем. Тайып бағасыңа тас құлап бір бәле болып. Ей, қақ қарап тұрсың? Жерге қарап тұр ғой. Не бар екен жерде? Томпайып бір нәрсе тұр ғой. Не ол томпайып? Мен қақтан білем, жердің көті шығар. Қақтан білесің оны? Үйден шыққан кейін айтқан жоқсың ба, жердің көтіне баратық деп. Осы жерде енді мен әйелде жүр таптаныш түсіндің ба? Мақма мен ана жеңгелерін бұлаққа апарып келем. Туалетке қақа барамын. Ана тұрғын любой талдың түбі туалет бар. Ағау! Аға! Жында? Мен саған бағалы бір орында тұрып едім, не үшін бияқта? Кейін аяқта аю жүр ғой. Қандай аю артынан келатқан? Мен ғана қарасай. Неге талдың төбесіне шығып ақырып отырсың онда? А? Ауға бірінші рет келген роднойың. Родной, мынау не? Самаурын қойш. Сында не істейді? Чай қойып шет. Родной, мына елкалардың бәрін жаңа жылда алып кетем, а? Қумашы родной? Родной, мен жылан шағып алды, ешнәрсе қылмайым, а? Жындысың ба сен? Родной, мынау біраз ағып тұра берсе жылыйм, а? Қумашы қалай жындысың ба? Просто үйде жылыйды ғой.
родной, таудың басына үшкіріне шығып бір аяғыңмен бүйтіп тұрсаң бола ма? Жынысың ба, Родной, мына орманда Маугли бар ма? Қайдағы Маугли, бұл жай ғана аңыз ғой досым. Аңыз бар ма? Родной, мына жерде туалет бар ма? Любой жер туалет қой. Осы жерге отыра берейін ба? Жынысың ғой, тұрай. Родной, мына Шыңғысхандардың киізі ма? Родной, мына гүлдерге күніге біреу су құйып кете ма? Құмаш өзі есіп жабайы гүлдер бар, родной. Мұнда жабайы Қой сен. Купить ететін роднойың. Қойшы, шуламаңдаршы, мен ақшам кімге бердім? Гауһар саған бердім ба? Алған жоқпын де мен. Өзімде екен ақшам. Өзімде. Родной кеше көшеде кетіп баратсам, полиция ұстап алады да. Сендер ма телефон істеп жүрген дейді ғой. Я деп қоямын, сөйтсем ровдыға кетіп барады да. Біз телефон істеп деген, сөйтсем гоп-стоп деген нәрсе екен ғой. Мен телефон ремонттатып жүргенмін ғой істетіп. Сондай екен деп сасқалақтап. Осылар ба, Я, жақсы рахмет. Ақшасын төлемейсің ба? Мен нем ашып тұр ғой. Қанша болды? Родной кеше 250 мың теңгеге бушный айфон аламын ғой, короче. 2 бутик арыз жүрсем де, тура сондай состояниеге айфонды 140 мың теңге деп тұр ғой, родной. Родной. Не болды? Телефоным қалып кетті, мен анаяқта отқан жерімде. Қолында тұр ғой, родной. Миым ашып тұр ғой. Сенен ма, сенен емес па? Походу, аға ол менен кейін біреумен жүрді, содан да болуы мүмкін. Или менен ба. Не былжырап тұрсың, айтсайшы енді. Аға, білмеймін.